Елордада қазақ әдебиеті жобасы аясында қазіргі ұлт руханиятына арналған дөңгелек үстел өтті. Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымында ұйымдастырған іс-шараға жазушылар, ақындар, драматургтер, кітапханашылар, ғалымдар мен педагогтер қатысты. Зиялы қауым тұлға тәрбиелеу, ұлттық мәдениет пен құндылықтарға қызығушылықты сақтау, оқырман мәдениетін қалыптастыру, жаһандану мен цифрлық технологиялар дәуірінде кітапты насихаттау сынды мәселелерді талқылады. Сондай-ақ, отырыс барысында балалардың кітап оқуға деген қызығушылығын арттыру төңірегінде ұсыныстар ортаға салынды. Балаларға қажет тақырыптар болу керек, оның ішінде фантастика да болу керек, оның ішінде тарих та болу керек, оның ішінде мынау заманның талабына сай әртүрлі ертегілер де болу керек. Одан кейін жалпы осыларды фильм қып шығару, мультфильм қып шығару, және олардың барлығы ұзағынан ұзан сонар болып кетпеу керек, қысқа, нұсқа, мынау бір 90 ауыз сөздің тобықтай түйінін айтатындай, мына балаларды қызықтыратындай дүние болу керек. Мына ақын жазушыларменен біз көп кездесіп отыруымыз керек ұстаздар. Біз айтып отыруымыз керек, баланың тәрбиесіне бізге не жетпей жатыр. Бізге мына жағынан көмек керек деп. Қайдан біледі ол кісілер? Біз баланың ішінде жүрміз. Сондықтан да бұл жерде мына қоғам бірлесу керек. Бір қарасаң кітаптар жазылып жатыр, бірақ қол жетімді емес. Сол себептен ең бірінші оны мемлекет деңгейінде жүйелеу керек деп ойлаймыз. Екіншіден жаңағы мектептік кітапханалардың бәрінде кітап тапшылығы болмау керек, әсіресе қазақ тілді көркем әдебиеті тапшылығы болмау керек. Олжас Сүлейменовтің керемет жақсы сөзі бар: Шекспир жоқ елде Ньютоны болмайды дейді. Шынымен де одан кейін Вернадский деген ұлы ғалымның сөзі бар: барлық ғылыми жаңалықтардың ашылуы бұның бәрі художниктер, ақындар және қиялдардың арқасында жүзеге асты дейді. Өйткені адамның қиялы шексіз, оның бәрі көрініс табатын бір ғана сала бар, ол әдебиет.